Сүлейменнің таңдаулы әні, бірінші тарау. Сүлейменнің таңдаулы әні. Қалыңдық. Еріндерің өпсін қайта-қайта мені. Махаббатың сенің шараптанды тәтті. Исмайыңның жұпары аңқып кетті. Атың шашылған иіссудай әйгілі. Сондықтан да қыздар өзіңе тәнті. Ала кетші мені өзіңмен бірге. Жылдам жүгірейік екеуміз қане. Патшам мені кіргізді өз бөлмелеріне. Қалыңдықтың құрбылары. Саған шаттанып өзіңді жырлаймыз. Махаббатыңды шараптан көп мақтаймыз. Қалыңдық. Өзіңді ұнатқандарына осылардың. Уа жаным, сен әбден лайықтысың. Өңім қара торы әйтсе де сұлумын. Уа қыздары Иерусалим қаласының. Қидардағы шатырлардай қара торымын. Сүлейменнің қара пенделеріне ұқсаймын. Қалыңдық. Қарамаңдаршы маған тесірейе, бетімді күйдірді күн сәулелері. Ағаларым маған ашуланған еді, баққызып қойды содан жүзімдіктерді. Сөйтіп күте алмадым өз жүзімдігімді. Айтшы маған, уа сүйіктім, қай жерде бағып жүресің өз отарыңды. Әрі сен қайда барып, түскі кезде тынықтырып аласың қойларыңды. Мен несіне қаңғырамын бет перде жамылған жүгенсіздей достарының отарлары арасынан сені іздеуге. Құрбылары. Ең сұлу ару, сен мұны білмеймісің? Ұсақ малдың соқпақтарымен жүр сонда. Жайып бақ лақтарыңды өзіңнің шопан қостарының маңайында. Күйеу жігіт. Жаным, сені ұқсатам сайгүлікке, жегілген перғауынның күймесіне. Екі бетің көрікті сырғаларыңмен, мойныңда әп-әдемі алқаларыңмен. Өзіңе арнап күміспен көмкерілген, алтын сырғалар соқтырып берем мен. Қалыңдық. Патшам дастарқан басына жайғасты. Иіс майының жұпары сол тұста жайылды. Сүйіктім қош иісті мүр шайырындай, кеудемде аңқып тұрған қалташықтай, еңгеде жүзімдігінің қынагүл шоғындай. Күйеу жігіт. Уа жаным, керемет қой сұлулығың, көгершіндей қос жанарың сондай сұлусың. Қалыңдық. Қандай көріктісің, сүйгенім, сүйкімдісің. Көк шалғын болады төсегіміз біздің. Күйеу жігіт. Самырсын бұтақтары шаңырағымыздай, жұпар шыршалар уықтарымыздай. Таңдаулы ән. Екінші тарау. Қалыңдық. Шарон жазығындағы райхандаймын. Аңғардың лала гүліне ұқсаймын. Күйеу жігіт. Рас, салыстырсам басқалармен жалғызым. Тікенектер арасындағы лаладайсың. Қалыңдық. Ғашығым жас жігіттер арасында, алма ағашындай орман арасында. Саясында оның отыра берсем екен, жемісі тәтті, ләззат табамын мен. Тойханаға алып барды ол мені, бәріне айқын өзімді сүйетіні. Ашықтықтан әлсізбін, мейіз беріңдерші. Алмада жегізіп күшейтіңдерші. Сол қолы басымның астында болсын, оң қолымен мені құшақтап алсын. Иерусалим қыздары, сендерге жалынамын. Елік пен бұғының аттарын атаймын. Махаббатты қоздырып оятпаңдар, жетілсін. Өзіне ұнаған дәл мезгіліне дейін. Қалыңдық. Сүйіктімнің даусы бұл, ол келе жатыр. Таудан асып екпіндеп келе жатыр. Ол ұқсайды елікпен жас бұғыға. Жетіп те қалды үйдің арт жағына. Әне, ол терезеден қарайды да. Тіл қатып маған бұлай деді сүйіктім. Тұршы жаным, бірге жүрші, сүйкімдім. Қарашы, қыстың кезі өтіп кетті. Жаңбыр жауған сол бір күндер өтті. Айнала гүлдер қаулап өсіп кеткен. Құстардың әндетер кезі де келген. Кептер гуілі естіледі әр жерден. Інжірдің алғашқы жемісі пісуде. Жүзімде гүл шашып, хош иіс беруде. Орныңнан тұршы енді. Қарашығым, далаға шығайық.
уа ғашық жарым. Көгершінім жартастың жарығында, жасырынған шыңдардың арасында. Көрсетсеңші маған сұлу жүзіңді, естейін мен сондай тәтті үніңді. Ұстаңдаршы сол кішкентай түлкілерді, олар бүлдіреді ғой жүзімдіктерді. Жүзімдігіміз гүлдеп тұр себебі. Қалыңдық. Сүйіктім менікі, ал мен оныкімін. Ол жайылып жүр арасында лала гүлдің, таң атып көлеңке жоғалып кеткенше, жас бұғыдай тау сайларында секірші. Сүйіктім, елікте кері қайтып келші. Сүлейменнің таңдаулы әні 3 тарау. Қалыңдық. Түні бойы мен төсек орнымнан ғашығымды тосып таба алмағам. Қане, мен тұрып аралайын қаланың көше алаңдарын. Бірақ таба алмадым сандалғанмен, көп іздеп бекер жүрдім мен. Қарауылдар маған тап болды, аралап жүрді олар қаланы. Көрдіңіздер ме жан досымды, деп сұрап іздедім сүйген жарымды. Мезгілде қастарынан сәлақ өткен, кездестірдім жарымды, жаным сүйген. Оны ұстап алып жібермедім, анашымның үйіне алып келдім, өз шешемнің бөлмесіне кіргіздім. Иерусалим қыздары, сендерге жалынамын, елік пен бұғының аттарын атаймын. Махаббатты қоздырып оятпаңдар, жетілсін өзіне ұнаған дәл мезгіліне дейін. Құрбыларым, даладан өрлеп келе жатқан бұл кім екен? Түтін бағанындай мүрдей жұпар затпенен, саудагердің алуан дәмдеуіш ұнтақтарымен. Құрбылары, мұнда қара өз күймесінде Сүлеймен, келе жатыр 60 мықты жігітімен, Исраильдің таңдаулы ерлерімен, семсері белінде асынған бәрінің, шайқаста көрсеткен өз ерліктерін. Бұл жігіттер түнгі қауіп қатерге дайын. Құнды ағашынан Ливан тау төбесінің жасатыпты Сүлеймен патша өз күймесін. Оның бағандарын күміспен жалатқан, һәм оның негізін алтыннан жасатқан. Отырғышын қырмызы матамен қаптатқан. Күйменің ішін Иерусалимнің қыздары бар ықыласпен безендіріп дайындады. Қалыңдық. Уа Сиондық қыздар, шығыңдар. Қане, қараңдар Сүлеймен патшаның тәжіне, оған анасы кигізген тәжіне, оның неке қиған осы күнінде, жүрегі шаттыққа кенелген кезінде. Таңдаулы ән 4 тарау. Күйеу жігіт. Неткен сұлу едің, сүйіктім менің. Қандай көріктісің, қымбаттым өзің. Бет пердеңнің артындағы бота көзің, тартымдау көзіндей көгершіннің. Илақат тау беткейімен түсіп келген, ешкі отарындай шашың төгілген. Тістерің отарындай саулықтардың, жаңа қырқып таза жуып шығарған. Кемістік табылмас араларынан, бәрі де бір-біріне дәл қиысқан. Ал қызыл жіп секілді еріндерің, қандай сұлу еді аузың сенің. Бет пердеңмен жабылған самайларың, қос бөлігі іспетті қызғылтанардың. Мойның сенің сымбатты, Дәуіт патшаның сәулетті салынған мұнарасындай. Соның қабырғалары әсем әшекейленген, Дәуіттің мың батырының қалқандарымен. Лала гүлдер арасында жайылып жүрген егіз елікке қосанарың ұқсас екен. Таң атып, көлеңке қысқара түскенше, мүр шайыры бар тауға көтерілейінші. Жұпар шайыр төбесінде жүрейінші. Қымбаттым, сен тұтастай әдемісің. Жоқ, тұла бойыңда ешқандай мінің. Ливан тауынан менімен бірге келгін. Амана шыңынан қалыңдығым менің. Заңғар бастарынан Хермон, Сенірдің, арыстан тыншып жатқан үңгірлерінен. Барыс білдіртпей жүрген төбелерінен. Жүрегімді баурап алдың, қарындасым. Бірақ көз қарасыңмен
уа қалыңдығым. Бір ғана асыл тасымен алқаңның. Қандай тәтті сенің махаббатың, уа қымбаттым, сүйген қалыңдығым. Ол шараптан әлде қайда артық екен. Хош иісің сенің артық дәмдеуіштен. Қалыңдығым, балдай тәтті еріндерің, бал мен сүттей тәтті асты тіліңнің. Хош иісі киімдеріңнің сенің, жұпарындай ливандағы самырсынның. Уа қымбаттым, сен жабық бақшадайсың, қалыңдығым, қоршалған бұлақтайсың. Мөрленіп бекітілген қайнардайсың. Жемісі тәтті анар бақшасындай, өз өскіндерің һәм нарт пен қынадай. Нарт пен запыран, шайыр мен дәм қабықтың, хош иісті таңдаулы ағаштардың, мүр мен алоэдей дәмдеуіштердің жұпары аңқып тұр бақшаңнан сенің. Бау-бақшадағы қайнарға ұқсайсың, Ливан тауынан ағып жатқан судайсың. Жас келін, көтерілші самал желім солтүстіктен, сондай-ақ жылы желім оңтүстіктен. Өзімнің бақшама соғып келсеңші, жұпарларын оның тарата берсеңші. Сүйген жарым өз бақшасына келсін, тәтті жемістерінен таңдап жесін. Сүлейменнің таңдаулы әні 5-ші тарау. Күйеу, міне мен өз бақшама кіріп алдым. Уа қымбаттым, менің сүйген жарым, мүрім мен дәмдеушімді жинап алдым. Сондай тәтті балымнан ішіп тұрмын, шарап пен сүтімнің дәмін татып тұрмын. Құрбылары, уа достарымыз, қане ішіп жеңдер. Уа ғашықтар, тоя іше беріңдер. Жас келін, ұйықтап жатып жүрегім сергек еді. Тыңда, сүйіктім қағып тұр есігімді. Ашсаңшы есікті, қымбаттым менің, сүйген жарым кемелді көгершінім. Деді ол маған, шықтан су болды басым. Түннің ылғалынан бұйра шашым, шешініп ем, қалай тағы киінем. Аяғымды жудым, қалай кірлетем. Есік тесігінен қол сұқты сүйіктім, қатты толқып кетті менің жүрегім. Есікті оған ашуға тұрдым содан, қош иісті мүрт тамды қолдарымнан. Құлып ымырасына саусақтарымнан, есікті ашсам сүйіктім жоқ екен. Кері бұрылып кетіп қалған екен. Кеткеніне жүрегім лүпіл қаққан. Іздеп шықсам да таппадым еш жақтан. Шақырсам да жауап бермеді маған. Қарауылдар қаланы аралап жүрді. Тұтап алып мені ұра берді. Күзетшілер қамал үстіндегі жұлып тастады менің бет пердемді. Өтінем жалынышымды тыңдаңдаршы. Уа Иерусалим қаласының қыздары, егерде көрсеңдер сүйген жарымды, ғашықтықтан талықсыды деп айтыңдаршы. Құрбылар, бұлай деп бізге өтінетіндей сен, сүйіктің қай жағынан артық өзгеден, әйелдердің ең сұлуы соны айтсаң екен. Жас келін, сүйіктімнің беті нұрлы, албыраған, ол айрықша 10 000 адам арасынан, басы оның сап алтындай, шашы бұйра, қарға құзғынға ұқсап қап-қара. Жанарлары бұлақ жағасындағы көгершіндер сияқты жылтырайды. Оның тістері сүтке шомылған, асыл тастардай көмкеріле қойылған. Екі беті оның аңқып жатқан, жұпар иісті шөптер өсіп тұрған. Бақшадағы жүректерге тұрықсап, еріндері сұйық мүр тамшылап, жатқан лала гүлдерге тұрықсап, білектері оның алтыннан жасалған, асыл тастармен жиек салынған. Ғұмыр сойылдарға ұқсап жаратылған, денесі тегіс піл сүйегіне ұқсайды. Сапфир тастар тәрізді жалтырайды. Аяқтары саф алтын негізге, орнатылған мәрмәр баған секілді. Тұлғасы оның Ливан тауындай, таңдаулы самырсын ағаштарындай. Әрі оның аузы сондай тәтті. Иә, оның өзі түгелдей сымбатты. Осыған ұқсайды сүйіктім, досым менің, уа қала қыздары Иерусалимнің. Таңдаулы ән 6-шы тарау. Құрбылар, уа, ең сұлу бар әйелдердің, қай жаққа кетті сүйіктің сенің.
Оны өзіңмен бірге іздейік, ол қайда кеткен, соны білейік. Жас келін, сүйгенім түсті бақшасына өзінің, жиектеріне жұпар шөптерінің. Бау-бақшада серуендеп жүру үшін жинамаққа өскен лала гүлдерін. Мен өз сүйіктімдікімін лайым, ал сүйіктім де менікі әрдайым. Серуендеп жүр арасында лала гүлдің. Күйеу, сүйгенім, сен Тирсадай әдемісің, Иерусалимде іспетті көріктісің. Ту көтерген әскердей сес көрсетесің. Менен бұрып әкетші көздеріңді. Толқытып жібереді олар мені. Ғилақат тау беткейімен түсіп келген, ешкі отарындай шашың төгілген. Тоғытылған қой іспетті тістерің, жалғыз емес, сыңары бар бәрінің. Бет пердеңмен жабылған самайларың, қос бөлігі іспетті қызғылт анардың. 60 патшайым, 80 канизак болсын, әрі сансыз көп қыздарда жиналсын. Ал көгершінім, мінсізім, айрықша өзі. Ол шешесінің теңдесі жоқ жалғыз қызы. Өзін туған анасының таңдаулысы. Қыздар оны көргенде мадақтады. Патшайымдар, канизактар да мақтады. Құрбылары. Бұл кім екен? Айдай сұлу, таңдай атқан. Күндей нұрын шашып, ту көтеріп тұрған. Әскерге ұқсап, сес көрсетіп жатқан. Жас келін. Жаңғақ ағашының тоғайына бардым. Аңғардың көкарай шалғынын қарадым. Жүзім бұталары бүршік жарды ма? Анар ағаштары гүлдей бастады ма? Соны біліп келуге шықтым далаға. Мен соны аңғармай тұрғанда әлі де отырдым сүйікті патшамның күймесіне. Сүлейменнің таңдаулы әні 7-ші тарау. Құрбылары, айналшы, шуламдық, дөңгелек бибейле, саған қарап тұрайық біздер сүйсіне. Күйеу, неге маханайым биін билегендер, арасындағы бұл шуламдыққа сендер, сүйсіне қарауды сонша тілейсіңдер. Күйеу, сандал киген аяғың қандай ажарлы, уа ақсүйек әміршінің қызы, сенің қос санаңның сұлу пішіні, зергер қалпын жасаған асыл тас секілді. Кіндігің дәмді шарап құйылған тостақандай, белің лалагүл қоршап үйілген бидайдай, қос анарың екі елік тәрізді, киіктің егіз лағы секілді. Уа сүйіктім, сенің сымбатты мойның, піл сүйегінен жасалған мұнарадай, қос жанарың бат Раббим қақпасының маңындағы Хешбон тоғандарындай, һәм мұрның Дамаскіге қарап тұрған Ливан тауының әсем мұнарасындай, басың Кармил тауындай көтеріңкі, төгілген шашың сенің сондай көрікті. Бұйраларың патшаны баурап әкетеді. Қандай сұлусың, қандай сүйкімдісің, сенен ләззат табам, сүйіктім менің, сен құрма ағашындай әдемісің, қос анарың шоғындай жемістердің, құрма ағашына өрмелеп шығайын, жемістері бар сабақтарын ұстайын. Қос анарың болсын жүзім шоқтарындай, деміңнің иісі алма жұпарындай, әрі аузың таңдаулы шараптай. Жас келін, сусын сүйіктіме тікелей төгілсін, еріммен тіс арқылы ағатым болсын. Мен өзіме ынтық сүйіктімдікімін. Жүрші сүйіктім далаға барайық, қане ауылдарда түнеп шығайық, ерте тұрып жүзімдіктерге барайық. Жүзім бұталары бүршік жарды ма? Олардың гүлдері ашылып қойды ма? Анар ағаштарда гүлдеп тұрма? Соны көру үшін серуендейік бақтарда. Махаббатымды сыйлаймын саған сонда. Махаббатым жемісінің жұпары аңқуда. Алуан түрлі керемет тағамдар біздің есігіміздің қасында бар. Уа сүйіктім, бұрынғы мен жаңалар, менен сен үшін сақтап қойғандар. Таңдаулы ән 8-ші тарау. Жас келін. Сен анамның ақ төсін еміп өскен, бірге туған бауырым болсан екен. Кездестіріп далада сонда сені, өбіп алсам, жүр сөкпес еді мені. Тәрбиелеп, мені өсірген шешемнің үйіне сені ертіп келер едім. Саған дәмдеуіш қосқан шарабым мен
анар шырынынан татқызар едім. Сол қолы оның басымның астында, оң қолымен мені құшақтасында. Иерусалим қыздары, сендерден өтінемін, махаббатты қоздырып оятпаңдар, жетілсін, өзіне ұнаған дәл мезгіліне дейін. Құрбылары, сүйіктісіне сүйене айдаладан кім екен мынау өрлеп келе жатқан? Жас келін, мен сені алма ағашының астында, анаң саған жүкті болған орнында, толғатып сені туған жердің маңында, қоздырып ұйқыдан оятып алдым да. Жүрегіңнің үстіне мені мөрдей тақшы, мөрлі білезіктей білегіңе салшы. Өйткені махаббат өлімдей қуатты, құлшынысы оның ажалдай қатты. Ол өз отын найзағайдай шашады, лапылдап өрт жалындай жанады. Мол суда махаббатты өшіре алмас, тасыған өзен оны батыра алмас. Бір адам өз үйінің бар байлығын ұсынған мен сүйіспеншілік үшін мүлдем менсінбес еді ешкім онысын. Құрбылары, кенже туған қарындасымыз бар біздің, әлі де жетілмеген денесі қыздың. Айтырылып қойған күнінде оның, не істерміз игілігіне қарындастың. Егер берік қабырғадай болса, біз күмістен оған бекініс саламыз. Ал егер есіктей ашық болса, біз самырсын тақтаймен жауып тастаймыз. Жас келін, өзім берік қабырғаға ұқсаймын, һәм мұнарадай тіп-тік қосанарым. Содан оның көзінде кемелді болдым. Бағал Хамонда Сүлейменнің жүзімдігі болған. Соны бағуды бағбандарға тапсырған. Әр қайсысы соның жемісі үшін 1000 мысқал күмістен төлеп берсін. Менің жүзімдігімді кімге берсем, мұны мен өзім біліп, өзім шешем. 1000 мысқал, уа Сүлеймен, сіздікі болсын. Ал 200 жемісін өсіргендерге оның. Күйеу, уа, бау-бақшада отырған жеріңнен дос қыздарың естіп тұр даусыңды сенің. Енді маған да оны естіртсең екен. Жас келін, уа сүйіктім, маған жүгіріп келсең екен. Жұпар иісі аңқыған шөптер мол өскен. Тауларда елік, жас бұғыдай секірсең.